Ал әлемде коронавирус жұқтырғандардың саны шын мәнде қазіргіден 10 есе көп болуы мүмкін. Мұны дүниежүзі денсаулық сақтау ұйымының бас ғалымы Сумия Свамината мәлімдеді. Оның сөзінше жер шарында тұтас қауымдар үшін вирусқа тест қол жетімсіз болып отыр. Сондықтан жұқтырғандардың барлығы бірдей науқастар тізіміне ілікпей қалған. Бүгін түскен мәліметке қарағанда дауасы жоқ инфекция жыл басынан бері планетада 10 700 000 адамнан анықталып, 517 000 астамы қайтыс болған. Қазір пандемия оңтүстік және солтүстік Америкада және Азияның түскейіндегі Үндістан мен Пәкістан елдерінде, Африкада күшейіп келеді. Вирус шықтырудың қайта көбеу энергетикалық отынға сұранысты азайтат деген қауіп бар. Бүгін бренд маркалы мұнайдың құны 43 доллардан төменде, биржаларда 42 доллар 62 центке саудаланды.